Армысыздар, құрметті көрермендер, студияда мен Ақсәуле Селхан. Назарларыңызға апталық ауа-райы болжамын ұсынамыз. Міне, қаңтар айының аяқталуына да аз қалдым. Осы демалыс күндері айтарлықтай жылы болмақ. Күндіз ауа температурасы минус 4 градус болса, түнде минус 12, минус 15 градусқа төмендейді. Күн бұлтсыз ашық болады. Кей жерлерде көктайғақ болуы ықтимал. Жылыстан секундына 7 метр жылдамдықпен жел еседі. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 719 миллиметрін көрсетеді. Ал келесі апта күн суытпақ. Дүйсенбі мен сейсенбі аяз күшейіп, көшпелі бұлт шығады. Күндіз ауа температурасы -8-12 градусты көрсетсе, түнде -18-20 градус болады. Ал сәрсенбінің сәтті күні ауа райы қолайлы болмақ. Күндіз -5 градус болса, түнде -1-12 градус күтілуде. Аспанды бұлтты орлап, шамалы жауын шашын болады. Оңтүстік батыс бағыттан секундына 6-12 градус жылдамдықпен жел еспек. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 719 миллиметрін көрсетеді. 5-ші арна телекомпаниясы сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейді. Бізбен бірге болыңыздар.